12 жасқа толған балаларға арналған фильм. Тіршіліктің несі сән, тереңге бет қоймаса дейді Хакім Абай. Кеудесінде жаны бар, тіршілік иесіне санаулығына ғұмыр берілген екен. Ал сол аз күнде оқу, білім, ілім іздеп тереңге бойламаса, өмірдің мәні қайсысы? Мен өзімді осы күнге шейін кешегі алыптардың, солардың шәкірті санаймын. Мен академик болған уақытта маған мені құттықтап жатқандарға айттым, мен әйізді шыдаңдар, мен академиктің мәлі бойға сіңген жоқ. Әуіз академик мен академик деп қатар қойуға болмайды. Мен қашанда шәкірт қалпында қалам деген едім. Ұстазы мұқтының ұстанымы мұқты деуші ме? Игі жақсылардың тәлімімен тәрбиесін көрген академик Серік Қирабаев бүгінде 90-ның төріне шығып отырған ақсақал. Оның 70 жылында қазақ әдебиетінің жоғын түгендеп, барын жүйелеуге қызмет етіпті. Адамның абырой беделі атқарған шаруасымен сараланатынын ескерсек, ендеше ғалымның қатына зейін салу парыз болса керек. Әкем марқым айтатын еді, наурыздың 10 күні туғансың деп. Сол 10-ға кейін әлгі жаңа жыл санауымен байланысты 13 күн қосылды ғой, сонымен марттың 23-ші болып документ алдым, соныменен сол заңдыменен жүріп жатырмын. 6 жасымда мектепке бардым, 16 жасымда бітірдім. Оқығаным негізінен ауданның орталығындағы өзде Ленин атында болатын Ленин атындағы мектеп. 43-ші жылы соғысты қайнап тұрған кез еді. Мен сол жылы бітірдім. Қанды майданның орта шегінде Серік Қирабаев 16-дағы бозбала екен. Еркек кіндікті соғысқа аттанып кете барды. Елде қалған балашаға қарт қарияның кейпі мәз емес екені түсінікті де. Арпалысқан сол шақта жас жігіт естияр ағалардың жол сілтеуімен өз ауылында 10 шақты баланың басын қосып, әріп танытып, білген түйгенін үйрете бастайды. Оқудыққа деген ынтам өте зор еді. Мен әртүрлі пәндерді, техникалық пәндерді де жақсы оқыдым, әдебиетті де жақсы оқыдым. Бірақ бір жылдан бері қарайып қалғаннан кейін, 47-ші жылы мен оқуға босап бардым, бір қиын қызметке араласып қалып, мен біраз уақыт жұмыстан босатпай жүрді. Содан кейін мен әдебиет факультетіне түстім, келіп 47-ші жылы. Алматыға бірінші келгенім, оқу аңсап келдім. Алматыға келуді бұрында талай аңсайтын едім, бірақ барғанда қайда барасың? Қиналып жүрген кезімде әкем Алматыға бір келіп кетіп, сол Сәкен Сейфуллиннің інісі Мәжитті тауып келдім. Біздің елдің не ғой, Мәжит деген кісі інісі болатын, осында жалғыз аман қалған сол Мәжит хан еді. Мәжиттің үйіне барып түсесің, енді оқуға барам десең, оқуға жол ашылды, деді әкем. Сосын тура алдым да, Алматыға кетіп қалдым. Ғалымның туған өлкесі Қарағанды облысының Жаңарқа ауданы. Бүгінде Атасу деп аталатын темір жол бекеті бар кент. Сыршыл ақын Сәкен Сейфуллиннің де кіндік қаны тамған жер. Арқаның халқы ғылымнан жыршыл ел. Қуанышында да, қайғысында да өлең сазын қалдырмаған. Иә, бірде ақ, бірде қара шумақ өлең болып төгіліп отырса да. Бізде ойын тойдан өмірінде соғыстың қиын кезінде де алыстағамыз жоқ. Еңліктегі Қалқаман Мамыр, Батыр Баян, Сәкеннің Көкшетауы сияқты дастандарды, поэмаларды, мен жаттап өскен қазақпын. Әдебиет кітабын оқи бастаған кезде менің қолыма Қасым Аманжолов, Дихан Әбілов сияқты ақындар түсті. Қасымның поэмаларын тұтас мен жатқа айтып жүрдім.
шағын өлеңдер бір-екі оқығаннан, ал үлкенірек поэмаларға тағы бірнеше қайыра көз жүгіртіп шықса, ойда сақталып қала берді. Бозбала бұл дарынын ерте жастан байқайды. Әсіресе батыл ойлы, шыншыл поэзиясымен жастарды еріп жүрген Қасым Аманжоловтың жұлдызды кезі болатын. Дауыл деген атпен ақынның жинағы жарық көреді. Болашақ ғалым өршіл шығармалардың қуатымен әдебиет деген алып әлемді зерттемекке бекініп, Абай атындағы Қазақ педагогикалық институтының табалдырығын аттады. Көп ұзамай тұңғиық дүниедегі өз орнында айшықтап алады. Мен әуелде әдебиетші сыншы болып бастадым. Менің ұстаздарым маған ерекше көңіл аударғанды сондай. Менің бір жазғандарымды әдебиет үйірмесінде оқытып, сосын соны қолдап, Қайеке Жармағанбет деген ұстазым мені Мұхан Иманжановқа жіберіп, Мұхан Иманжанов газетке басып, осы етіп мен әдебиетші есебінде жұмыс бастадым. Әртүрлі реакцияларда тудырды, артық кем ол кезде сынаймыз, оның үстіне партияның орталық комитетінің сыншылдыққа әбден үйретіп тастаған кезі. Сын мақалалары мен рецензиялары сол кездің өзінде басылып жарияланып жүрді. Содан берге есебі азды көпті 800-ден астам ғылыми мақала жарық көріпті. Әдеби сынның бір қатары қолына тисе керекті. Серік Қирабаев пен Айқын Нұрқадыровтарды жазушылар одағына мүшелікке алып тұрып, Мұхтар Омарханұлы жастарды бөлек атап, сын да керек, сыншы да керек деген екен. Көп адам солай деп қалды, сыншы бір нәрсені сынау керек деп. Жоқ, бұл жерде сынау емес, әдебиеттегі негізгі бірінші әдебиеттің қоғамның талғамын анықтау. Екінші әдеби үдерістерге баға беру. Ол мысалы, ол кейіпкер арқылы, бейнелер жүйесі арқылы нені білдіргісі келді. Ол бейнелер жүйесінде қандай қарама-қайшылықтар болды. Немесе оның біз оқырманынан түсін алды ма деген дүниелердің бәрін жеткізіп отыр. Бір жағында аспирантурасындағы оқуы бар. Жас жігіт көркем әдебиет баспаның жұмысына да араласа бастайды. Қаржылай көмектесетін ағайын туыс жоқ. Оның үстіне оқуының соңғы курсында Әлия деген бойжеткенмен көңіл қосады. Қандай жағдайда болмасын, ұстамды өзінің ойын ашық айталатын, ақиқатты жақтайтын адам. Үлкені бар, кіші бар, қарындасы бар, ербалалары бар, бәрін оқытып, бәріне қол ұшын беріп, үлкен тұлға ретінде. Ақсәлеу дейтін ағаларыңды білетін шығарсын. Сол Ақсәлеудің Қарағандадан Алматыға баруында да жалпы қол ұшын бергенде бұлданбай, салмақтанбай, бұлдаусыз көмектесу, бұлдаусыз тәлім тәрбие беру. Тәуелсіздік алған тұста Қазақстанның физикалық географиясы деген оқулық жазып, ғылыми негізде жүйелеп берген академик Әлия Бейсенованы халық кейінірек таниды. Иә, бір шаңырақтың астында қос ғалымның ымыра берекеде өмір сүруі ойға қонымсыз дүние. Тек ғалым Бейсенова ағаларың докторлық диссертациясын қорғағаннан кейін барып, мен өз шаруама кірістім деді. Үлкен ғылымның өзінде де мен бастаған уақытта Спандияр Көбеевтің әдеби мұрасы жөнінде жаздым мен. Ол кезде Спандиярдың 35-ші жылы шыққан «Қалыңмал» деген романы ғана болатын. Ал Спандиярдың қалған кітаптар, «Үлгілі бала», «Үлгілі тәржіма» деген кітаптары, «Кейін орындалған арман» деген естелік жазды. Солары барлығын жинақтап, соның әдеби мұрасы жөнінде кандидат диссертация қорғадым. Спандиярдың өзін көрдім, кездестірдім, әңгімелестім. Айқын Нұрқадыров деген қабылдап сөйлеп, 9 жас қалған оқып жатты қазақ бетіне. Бұл 52 жыл өте бір қиын кез болды. Біздің мынау аға ғалымдарымыз Қазы Мәли, Бейсенбай Кенжебаев, тағы сияқты сол кезде көрген ғалымдарымыз шеттетіліп, оларды сол кезде ұлтшылдықпен күрес қатты үдетті.
Сөзі бір топ жастарға үлкеніне де атқарылды. Соның үстінде Қирабаев пен Нұрқасым қабзал үшеуіне тоғыстасқа арылған оқу жазу керек міндетті болды. Ғылымға келген жас толқынның көкейде тығылып жатқан өз мақсаты бар еді. Жала жабылып, нақақтан кеткен ұлт зиялыларының еңбектерін зерттеп жүріп, саяси тұстарынан жарып, ақтап алу. Спандияр Көбеев тынымсыз сол еңбектің басы болды. Әрі шәкірті, әрі ағалы інілі сыйластықтар үзілмеген Сейіт Қасқабасов, қалыңмал роман арқылы ғана танылған жазушына, қаламгер ретінде Бұхараға мәлім еткен Серік Қирабаев деді. Сіз бен Аймауытты асты болғысы, қайда. Біз Аймауытты ақтағанан кейін, Жаббат Жармағай Алаштың қайраткерлерін зерттеп бастадық қой, жарыққа шығардық. 89 жылы алғас Алаш қайраткерлер ішінде 100 жылдығын тойладық, сіз бен Аймауытты. Сонда негізі баяндамады, сол Сирақан жасады. Туымысынан әдебиеттің жоғын жоқтап шыққан азамат. Жас күннен құлағынан құйып, кеудесі көмбе, ақсақалдардан бәрін естіп өскені бар, Сәкеннің туыстарын көргені бар, сол өңірден шыққаны бар. Сәкен туралы көп дүниелерді қалыптастырды және Сәкен шығармашылығының үлкен монографиялық бағыт-бағдарын анықтап берді. Ғылыми зерттеу жұмыстарымен қатар ғалым Қирабаев шәкірт тәрбиелеу ісіне мұқият қарады. Ертеректе мектеп оқушыларына сабақ берген тәжірибесі бар. 50-ші жылдардың соңында өзі оқыған педагогикалық институттың филология факультетіне қызметке барады. Ол жерде аянбай 30 жыл еңбек етсе, сол аралықта қазақ әдебиетінен оқулықтар да том-том болып жарыққа шығып жатты. Сәкеннің атын ұстаз ретінде мен осы әдебиетке келу жолындағы бағыттарымды анықтаған адамдардың бірі деп ойлаймын. Өйткені бұл кісінің Айқын Нұрқатып пен Базарбаев пен бірігіп жазған әдебиет оқулығы 9-шы, 10-шы ғасырға, 8-шы ғасырған өсі күнге дейін мен үшін алғашқы әдебиет танудың ұлы баспалдағы болып табылады. Егер де сол оқулықты оқып бітірген адам көркем шығарманы түсінуді, талдауды, әр авторды содан кейін әдебиеттің даму үрдісін біліп шығады. Жалғыз менің емес, менің алдымдағы бір толқыннан бастап, осы 94-ші жылға дейінгі оқулықтар, содан нәр алған адамдар Серік Қирабаевтың шәкірті, яғни бүкіл Қазақстанның қазақ мектебін бітіргендер Қирабаевтың шәкірті деп есептеймін. Адамға түрлі мінездер тән. Бір жанның бойында бір келке жақсы, не мүлдем жаман болып жинақталуы мүмкін емес ол. Ұстаз ретінде Серік Қирабаев әр шәкіртіне жеке дара тұлға ретінде бөлек қараған десе. Талап, еңбек, терең ой – ол бір бөлек. Қанатының астына алған жастың мінезінің қырлары мен сырларын зерттеген екен. Бұл кісінің бойындағы мен қатты сыйлайтын екі-үш мінезі бар. Бірінші, өз дегенін, ойын, саған жүктемейді, мәжбүр етпейді, бірақ істетеді. Қазақтар бұны мысымен басады дейді. Ал мен адамның бойындағы мыстың ең жоғарылығын адалдығы үшін, туралығы үшін сыйлаймын. Осы адалдық пен туралық Қирабаевтың бойында бар. Бір адамға сенбейді. Сенген адамына ешқандай күдік қалдырмайды. 80 жылдардың соңына қарай академик атанып үлгерген Серік Қирабаев Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының басшылығына келеді. Қазақ әдебиетінде кеңестік ақын жазушылардың легі өсіп қалған кез. Тек ғалым Қирабаев барға қанағат дей қоймайды. Бастап құмыраты жоқты түгендеу ісіне қайтып оралады. Бұл кісі әдебиет және өнер институтына мықты ғалымдар жинады. Тұрсын Жұртбай келді, Құлбек Ергөбек келді, Тұрсынжан Шапай келді.
біз секілді жастар келді. Біздерді қаржыны көзін тауып архивтерге жіберді. Біз сол кезде Кеңестер одағының негізгі архивтерінің бәрінде болдық. Әдебиет және өнер институтында қолжазба орталығы болды, сол жерге мұраларды жинақтадық. Кейін мына газ том-том болып шығып жатыр ғой кітаптардың бәрі соның негізінде қалыптасты. Яғни мұра жинау арқылы тәуелсіздікке қызмет ету. Әдебиет ұлттың жаны десек, сол ұғымды жеткізудің басы қасында жүрді. Егер де сол кездегі Секеңнің еркіндігі болмаса, мен өзімнің жазушылық мінезімді академияның президенті, үкіметтің президенті, премьер-министрлер бар, министрлер бар, солардың алдында еркіндігімді сақтай алмай ғылыми қызметкер болып қалсам, музейдің жұмысы бітермеді, бітпес пе еді. Бірақ еркіндік берді. Ашығын айтайын, күнде президентке, премьер-министрге хат жаза бересің, әуезовтің жүрілдігі тақап қалды дейсің. Ал ол хатқа қазір кіру керек, ертең кіру керек, кеш кіру керек. Сонда хат жазамын да, рұқсатын алып алып, сы қирабай деп өзім қол қойып жібере бердім. Бір мекемені басқарған тұлға өзі басқаға үлгі болатындай қасиетті болу керек. Өзі гуманитарлар жүрген жерде, мынау жазба еңбегінің адамдары жүрген жерде кейде түрлі былай еркіншіліктерде кетіп қалуы мүмкін. Артық ауыс әңгімелерде кетіп қалуы мүмкін. Тағы да бір өкінішке қарай советтік заманның бір қиын жағдайлары болды. Жазушылар одағында да болды, әдебиет институтында болды. Арыз бір кісінің үстінен арыз жазу, біреулерді қаралауға бағытталу деген сияқты нәрсе. Осының барлығы Серік Қирабаев келісімен тыйылды. Себебі адам қасиетімен еңбек еткен адам ондай артық әңгімеден аулақ жүру керек екенін көрсетті. Әкесінен аумайтын балам. Мына балаңыз шөбере енді. Бұл енді келін балам енді. Шөбере. Бұл Шолпанның немересі. Ғұмырын білім мен ғылымға сарп еткен Серік Қирабаевтан Нұр, Әділ және Әлім есімді үш ұл бала тарайды. Қос академиктің тұңғыштары Нұр Қирабаев Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетінің философия факультетін тәмамдағаннан кейін сол жаққа тұрақтап қалды. Бүгінде Ресей Халықтар Достығы университеті ректорының орынбасары. Ол арабист философ боп кетті. Қазір Совет одағында арабист философтардың өзі мейлінше азайып қалды. Сондықтан осындай азайып қалған тұста Нұрды көп қолпаштап, ол қазір енді сол осы кешегі бүгінгі Россияның көлемінде ең көрнекті ғалымның бірі болып отыр. Оны көтеріп жүргені, ол енді бейлінше 60-тың жетеуіне келді. Сол әлі бірінші проректор болып жағы университетте қызмет істеп жүр. Бір қатар еңбектері бар, мұсылман философиясының тарихы жөнінде, сол араб философиясының тарихы жөнінде еңбектері бір жерге апаратын шығар деп ойлаймын. Екі жыл бұрын Нұр Қирабаев Қазақстан ғылым академиясының толық мүшесі қатарына кірді. Санжар дейтін. Бұл немерелердің ең кішісі болатын кезінде. Немереміз болды алғаш кезінде. Шешесі енешкі деймін үлкен. Келінімнің ішіндегі ең үлкен. Мынау Шолпанды қолымыз ұстамық бұларды. Содан Шолпанды еркелетіп былай осы менің енем деп. 1970 жылы менің жолдасым Әділ Алматыға алып келді. Келін болып түстім 1977 жылы. Биыл ТГТУ 41 жыл болды. Өзім туған әкешем қайтыс болып кетті. Қазір мен ең туған, ең жақын, ең ардақты әкешем бар. Әкем шешем. Біздің жанұяда ата, ене, келін, қайнаға деген сөз жоқ, бәріміз туыс бауырымыз. Енді 41 жыл деген ол да бір адамның өмірі ғой. Келін болып түскенде мен ешкім келін деп болған жоқ. Сосын
шешем үлкен шешесі болды. Әже, әже деген сосын шешем напасы болды. Мамды мештеп кеттік. Сонда біз үлкен жануя болдық. Санжар Қирабаев, әділден туған немере. Қирабаев деген тектің жалғастырушысы, әкесінің жолын қуып, құқық қорғау органдарының қатарында. Я пошел по стопам своего отца. Но вместе с тем много качеств я перенял как и от своего дедушки, так и от своей бабушки. Мамандық таңдауда мен әкемнің жолымен кеттім, бірақ атамнан да, әжемнен де көп нәрсе үйрендім. Әкем мені жаннан қалдырған жоқ. Ол ішкі істер министрлігінде жұмыс істеді. Мені жиі апаратын. Кішкентай болсам да, есімде жекелеген эпизодтар қалыпты. Тіпті соңғы сапарының алдында біз оның жұмыс орнына кіріп шыққанбыз. Әкемнің сол бейнесі әрдайым жанымда екенін білемін. Ну и по словам, конечно, моей мамы, меня отец очень сильно любил и, конечно же, баловал. Қирабаевтың отбасында ер-азамат деген культ. Ер-азамат ол жануяның басшысы, ол әке, ол аға. Алматы үлкен үйіміз бар. Үлкен дастырқан түні күні жайылып тұрады. Алынбайды. Тамақ, алма, кәмпит бәрі тұрады. Любой адам келгенде дастырқан ылғи жайылып тұрады. Бізде бәріміз бірге отырамыз. Әкеміз төрде отырады. Біз қыздар шай қойтамыз, әңгімелесіп, ол сондай енді дәстүр, ол сондай заң. Балаларға білім жағына білуге қадағалай отырып, әсіресе кіші ұлдың осы жаңа заманның үлкен азаматы болуында өзінің әкелік парсын орындап жүреді. Біз отбасында негізден ғылым жайында әлемдік деңгейде талдай алатын балаларымен де, келіндерімен де, менімен де үлкен ұлағатты адам. Әртүрлі жағдайда бір мінезді ауытқу мәселесі сиректеу. Адам болады ғой, отбасында да, жұмыста да әртүрлі мінез көрсететін. Мен өзім, жаңа 60-тан аса бірге тұрсақ та, өзім байқамаппын. Біздерде отбасында балалардың жақсы тәрбиеленуінде атқарған рөлі күшті. Менің ғылымға баруымның өзі де осы кісінің қағаздан қол алмайтын, менің маңымдағы адамдардың соған бейім екенін біле отырып, осы бірге істесіп, бірге атсалысып жүрген адам тәрбиесіне, қазіргі заманда адамды тәрбиелеу, адамды бағалай білу үлкен қасиет. Ғалым Серік Қирабаев адалдықтан асқан қасиет жоқ деді. Бәлкім өмір деген алапат күрестен тұратында шығар. Тек сол аумалы төкпелі заманда жалау етіп алған мұратыңнан айнымасаң, адамзат алдындағы сертіңнің ақталғаны да шығар. Ал төтеп беру даралықтан, тұлғалықтан. Адам болған жерден көре алмаушылық сияқты нәрселер болады. Мен бұлай өткен жолда көп жақсы сатылар болды. Мен солардан өттім. Сонда мен қатарлы өскен жігіттер де аз болған жоқ. Солардың ішінде бұдалған мынау барлығында үлгеріп жатыр. Ананда алып отыр, мынанда алып отыр, мына жерден көрініп отыр. А неге біз сөйтпейміз деген сияқты мінездер болады. А бірақ мен өзім олардың ешқайсысына қатты реакция жасаған емеспін. Өзім адал болған жүрген жолыммен жүре беретін адаммын. Бұрылып не істеп жатыр, не қойып жатыр, ондай да көп шаруам болмайтын. Сондықтан да мен өзім дұшпаным жоқ деп санаймын. Менің достарым көп деп. Ал сол достарымның өзінің де кейбір мінездеріне іштей түйіп қаратынмын, бірақ өзіме ішіме көп сыр сиятын адаммын.
солар жөнінде еш уақытта ешкімге ештеме айтқан емеспін де.